Осыдан 100 жыл бұрын қазақтың батыр қызы Әлия Молдағұлова дүниеге келді. Отан үшін алға деген ұранмен тұтастай бір дивизияға рух берген мерген қыз небәрі 19 жасында ерлікпен жан тапсырады. Бүгін шығармашылық академиясында артынан өшпес із қалдырған батыр қыздың есімі ұлықталды. Жарыс қатысушыларына Әлия Молдағұлованың өмірінен сыр шертетін бейнематериалдар көрсетіліп, 1 минуттық үнсіздік жарияланды. Биыл ұлы жеңістің 80 жылдығы мен Әлия Молдағұлованың 100 жылдығы тұспа-тұс келіп тұр. Сондықтан мерейлі іс-шаралар ел көлемінде аталып өтпек. Ақтөбеде пневматикалық мылтықпен нысана көздеу бойынша жарысы басталды. Оған еліміздің 15 өңірінен 80-нен астам мерген ару келді. Биылғы жылы ұлы жеңістің 80 жылдығы, сонымен қатар Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың туғанына 100 жыл толып отыр. Осыған байланысты Ақтөбе қаласында дәстүрлі қыз балалардың арасында қыз балалардың мергендігін сынайтын мерген ару пневматикалық винтовкадан нысана көздеу ату жарысы дәстүрлі түрде өткізіліп жатыр. Биыл 100 жылдығы болғандықтан ерекше түрде, яғни республикалық дәрежеде өткізіліп жатыр. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласына Қазақстанның 15 өңірінен командалар келді. Жыл сайынғы өтетін дәстүрлі жарыс 2011 жылы бастау болған. Содан бері қыз балалар арасында мерген ару жарысы тұрақты өткізіліп келеді. Жарыс тек Ақтөбе аумағын ғана емес, республикалық деңгейде ұйымдастырылып жүр. Жарысқа келген мергендердің ішінде Маңғыстау облысының арулары да бар. Бүгін осы бүкіл республика бойынша мерген ару 2020 сайысына осы Маңғыстау облысы Ақтау қаласынан келіп тұрмыз. Сол жарысқа қатысатын 4 қыз. Жалпы осыған дейін көп облыста, осы аудандық жарыстарда, бүкіл сайыста, жалпы осы мерген ару сайысынан бүкіл орынды алып жүрміз. Сол бірінші орындардың бәрін жинап, осы республикаға келіп тұрмыз. Пневматикалық винтовкадан ату ол алғашқы әскери дайындық пәнінің бағдарламасына енгізілген тарау болып саналады. Сондықтан оқушылардың дайындығын, шеберлігін сынау арқылы біз жеңімпаздарды анықтаймыз. Жалпы 2 жаттығу бойынша қыз балалар атыс жүргізеді. Бұл винтовканы тіреумен ату және винтовканы тіреусіз ату. Осы 2 жаттығудың қосындысын есепке алып отырып, біз жеңімпаздарды анықтаймыз. Бүгін басталған жарыс ертеңде жалғасын табады. Нысананы дәл көздеген мергендер үздік-үштікке таласады. Қатысушылардың барлығына арнайы дипломдар бар. Жеңімпаздарға ақшалай сыйлықтар мен кубоктар берілмек. Назыма Есболсынова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.